Бұл қайтып келгеніңіз бір жылымықтың белгісі деп ойлайсыз ба? Түрмеде отырған оңай емес, білеміз өзіміз. Елдің 55% байлығы 163 адамның еншісінде. Бұның барлығын елдегі теңсіздікті жою үшін не істеу керек экономика тұрғысынан? Ең жоғарында біреу отырады, одан төменгілер отырады, одан кейін барып тұрып, астында қалың-қалың халық. 15 миллион халқымыз кедейлік жағдайда. Масимовтың сотын ашық түрде жүргізу керек. Ешқандай жасыратын құпия жоқ. Тоқаев пен Назарбаевтың Мәсімовтың сотын жабық өткізіп жатқаны өздерінің қылмыстарын жасыру деп санамайсыз ба? Тоқаевтың айтқан сөздері ешқандай не заңға сәйкес келмейді, не ақиқатқа сәйкес келмейтін сөздер.